Достар, ассаламу алейкум, бауырларым, менің қалаларыңыз қалай, жақсыздар ма? Бүгін Өскемен қаласында Металлург деген тарихи паркте қыдырамыз. Тарихи паркте бір қызық оқиға айтып кетейін, осы интернеттен қарағанда халықтары жалпы тіткен халықтарды біршама болды. Я, бағалар қымбат, өте не, анау-мұны болды ондайлар. Және жақсы дегендер болды, әрине ондайлар болып тұрады. 2018 жылы жаналық оқығанда бұл бір частный бизнесмендікі кезінде сатып алған, шама жылдар бұрын. Сол сатып алғанда үкімет енді оны жер үкіметтігі деп, былай үкімет одан соттасып тұр үкімет. Ол соттасып жатыр әлі күнге дейін. Енді соттасып жүргенде үкімет осының барлығын таптата қалдырып, өз атынан банағыдай нелер салғысы келеді, банағыдай парк, осындай жаңа түрлерін сондай салғысы келеді, яғни жаңартқысы келеді, реконструкция жасағысы келеді. Мынаны қараңыздаршы, әдемі. Жаңадан реконструкция жасағысы келеді, жаңадан осындайлар орнатқысы келеді. Себебі үкіметке бұл ұнамайды парк. Себебі қараңыздаршы, банакта тіпті кіріп жатқанда Металлург деген жазуының өзі жаман искажация етіліп ескі оқып қалған. Ескі оқып қалғаннан кесірі ме, мен ол жағын білмеймін. Үкімет жай ғана оны өзіне сұрап отыр, және бірақ жерді тартып алғысы келіп тұр үкімет жай ғана. Мен ойлаймын үкіметтікі, үкімет емес, енді Өскеменнің акиматы ол дұрыс емес жасап отыр. Ол төлеу керек ол бизнесменге ол жердің ақшасын. Сондықтан сосын ғана, ал бизнесмен ол жерді бергісі келмейді, себебі кезінде өзі сатып алған. Енді амал жоқ, егер сотта ұтылып қалса, бизнесменге осының барлығын қайтарады, жерден басқа әрине. Сондай оқиға болған. Мен ойлаймын, сол мен айтуым ойымша сол. Я, қысқа-нұсқа айттым, өте тарихи парк Металлург Өскемен қаласында жалғыз осы Мир Фантазия осы жерде. Сіз егер Мир Фантазия болатсаңыз, сіз осы жерге келуіңізге тура келеді. Енді адамдар жоқ, неге жоқ десеңіз, күздің айы. Және қыркүйек айының соңғы күні, күн салқын. Негізінде әлі де күн жылиды, бірақ бүгінгі күн салқын болып тұр енді. Мен көп заттар таныстырмайсам айып етпеңіздер, енді зеркальный лабиринт, сөйтіп кете береді, мына жерде мына аты қандай, әр заттың өзінің атауы бар. Мен енді күн жылыда тұруым деп болатын еді, кетуіме жақын қалды, тура кетуіме аз ғана қалғаннан кейін амал жоқ, мен осындай видеоларды біліп жүремінге түсіріп кетейін деп тұрғаным ғой. Бір жағынан естелік, өзімде де қараймын бірнеше жылдардан кейін, бір жағынан сізге де бір керемет. Мынандай бар екен ғой Өскеменге деп қарасаңыз, сіз таныса аласыз. Опа, ну енді сәби балдарға, кішкентай балдарға ары қарай кете береді. Мен бір рет мында екінші рет келіп тұрмын. Мен бір рет мынаны жоғарынан мінгенде маған кісі ұрысты. Мен білмей қалғам ғой, телефон сөйлесіп алаңдап кеттім. Бұл не екен сонда? Атында білмейдім. Человек көрдіңіздер ғой, бағасы. Міне осы жалпы осы Металлург паркіне әлі де ремонт керек. Мынаны қараңыздар. Міне мынау не мысалы деген сияқты ғой. Сыпыратын адамдар жоқ мысалы. Частный болғаннан кейін көрдіңіздер ма? Акиматтың адамдар сыпырмайды. Сенікі өзіндікі деп тұр ғой былай айтқанда. Міне мен фантазия болып қана қоймай, міне бұл жерде тағы да столды жаңарту керек, дұрыс қой. Так, ары қарай кетеміз. Біз деген ары қарай кетеміз, парктің ұзындығын қараңыздаршы, керемет е. Ұзын не соншалықты. Мына жақтан келіп балдарыңызды нетіп осы жаққа отырсаңыз болады. Алдағы уақыттарда ойлаймын үкімет өз атына алып жатса, мына столдағы ауыстырады. Әрине ауыстырады. Және оған 5 миллион қаражат кетеді екен. Жоқ жоқ, теңге бойынша емес, евро. Ана жерде Фортебанк, бұл Назарбаев көшесі, бірақ парктің өзі Виноградова деп тұр.
Мен неге оны Назарбаев деп қоймады екен? Сол ыңғайлы ба, тию Назарбаев көшесі, центральный көше. Керемет, е, ғажап, е, табиғат қараңдар. Күз ай керемет емес пе? Күзде дым ғажал отыр деген дым жоқ қой. Күн ыстық та болмайды, салқындық та болмайды. Ауа райы ойнамалы болады енді. Сол болмаса. Бірақ сонда да маған жаз айы ұнайды. Так. Әне жерде былай, так, бізде не бар? Шеке, опа, ана жерде бізде көріп отырғандай. Маған шетел өлеңдер, ұнатпаймын қазір, YouTube сөйлейді ән шетел өлең. Қостанайда естеріңізде болар ма, орталық паркте қыдырып жүрдім. Сол орталық паркте қыдырып жүргенде осындай бір ресейдің өлеңі жүріп, ой, мазамды алды. Ана жерге енді жақындағанда ана жерден былай өтіп кетемін. А, мынау жасап тұр, достар, көрдіңіздер ме, немесе желмен ба? Так, мен жолды қиып былай өте салайын. Әрине маған сөйлемесе жақсы болушы еді. Аха. Мына қараңыздар, достар, жайлап жүріп баратыр. Шетелдің атақты музыкасы ойналып жатыр сондықтан. Кішкене алыс жүрейін, естіп қалмасын YouTube. YouTube шетел музыкаларын жақтырмайды, блогқа тығып тастайды. Бір адам отыр. Әйтеуір. Адам жоқ деп ойлаған ғой. Күн жылы да келеді деп ойлаймын енді. Енді местныйлардың айтуы бойынша әлі де күн жылы деп отыр. Так, біз ана жермен жүрдік. Былай айтқанда парктың жартысын жүріп тастадық. Ой, не көп, а? 4D көп. 5D көп. 7D, әйтеуір D құрсын. Оғандайсың ба? Так, екінші кіретін жер бар, ана жерден де кіруге болады, ана жерден де кіруге болады. Мен білуім бойынша әрине, мен екінші рет келіп отырмын. Ше, егер местный адамдар қарап отырса, сен қателестің, мына жақта 6 кіретін жер бар деп айтсаңдар, ай өтпеңіздер, мен білмеймін, мен мында екінші рет келіп отырмын. Сондықтан мен қателесуім мүмкін. Мен де екі жер келетінін білемін. Ана жерден ана біз кірген және Назарбаев көшесінен кіруге болады, ана Виноград көшесі. Так, бұл мына жермен біз келдік. 9D. 9D? Қандай болады екен осыны? Так, бұл жерде әзірше жұмыс жасамайды. О, мен ана Инстаграмға ана нені салғам. Самолет. Ұшақ көріп отырсыздар ма? Ох, бізде не бар мына жерде? Маған керек екен біреуі. Ана жерде де бар, қазір біз ұшаққа барып келейік. Осыны қанша мен 15 жылдан футболмен айналыссам да осыған тигізе алмадым әйтеуір. Так, бұл жерде бізде теремок па? Е, бірде мен сататын болар. 7D дейді, көрдіңіз бе? Колесо обозрения бар. Төртті көрдік те, тоғызды көрдік, сегізді көрдік пе? О, ана жерде концерт болады, мынау батут қой. Мынау 500 теңге, әр бағасы жазылған екен. Прокат квадроциклов бар кәдімгі. Той, осылай жазып кететіндерді ұнатпаймын екен. Білдіреді, Color Fest, не керек ол? Мынау кішкене енді әдемі, добрый утро, лисенок. Күлкім келтірді әйтеуір. Так, ооо, мына жер керемет. Біз тіпті құста көріп тұрған сияқтымыз, е? Қазір жақындап үйрептер, е, қазір жақындап жүрейік. Сосын мына жерді кішкене тамашалап жүреміз. Е, түсік бұядырк біз. Болото деп еді бана, комментарияда оқығанда. Шынында болота ма? Қалай өлесіздер? Үйректерді қараш, әдемі кәдір кәдімгі. Кәдімгі ана очертпен болады қандай мультфильмдерде. Солай сияқты кәдір. Бұлар не жейді екен сонда? Так. Біреу кәдір ана жерде ұшып кәдір. Ұшып кәдір деген тисіз кәдір. Так. Біз енді
Ұшағымызды тамашалап жүрейік. А, я айтпақшы, үйріктер балық жейді. Так, мен мына инстаграмға историяға салған. Охо, керемет. По самолету не ладить, штраф дейді. Барғын дейді. Үстімен жүретіндер. Значит, не екен, камерамен көрмесем. Пустой, мына жүріп кетпесін деп. О, керемет кезіне Air Астана болды ғой, естеріңізде ма? Air, ой, Air Казахстан болды ғой, атақты. Так, не самолет, я 40 дейді. Ана модели. Әдемі жасалған. Ашып, ішіне кіріп кету көп. Адам, өз кішкентай, адам сонда. Сон жоқ қандай адам сиям кей деген сияқты ішіне кіргім келіп жатыр кәдімгі. Әдемі. Мына жаққа фотоға түсіп алу керек. Иншаллах бір түсіріп жүрсе. Так, біз жалғастырамыз саяхатымызды. Парк металлургтың ішінде. Халық комментарийде оқыдым дедім ғой, халық осын айтқан ғой, балалар шынында мындай центральный неге ремонт керек қой ғой. Айтпақшы, бұл жерде жақын жерде ана цвет көріп тұрсыздар ма? Иә, бұл жерде не бар? Гагарин көшесінде стадион бар, Восток. Соны түсінбедім. Алтай деген клуб бар, бірақ Семейде ойнайды. А, міне. Курьерская служба, не верген. Біз жақын жерден колесо обозрения тамашалап жүрейік. О, үйректерді қараңыздар. Оху. Күш секрет. Колесо обозрениен жақын көру үшін сол жолға түстік. О, біздің колесо обозрениен жүрсе, бір жасап тұр біреуі өте. Ішінде адам 500 теңге дейді. Ассаламу алейкум. Народу нету, да? Прохладно. Да, прохладно. Понедельник еще, да? Да. Вот вчера нормально было, да? Вчера и потеплее было. Да. Ну а так, а летом народу бывает когда, да? Конечно. Даже очередь, да, здесь бывает? Бывает. Да. Тепло, да. Да, спасибо. Я курни зарвал, да? Опа, отпить сейчас, да. Мен еще мое тон поставатрым, колдарым, не жалко, колдарым тизы катат. Шамасы стадион, Востокты да көру болатын бар ана жерде. Так, біз мына жолмен жүрдік па осы? Негізінен байқап отқан шығарсыздар, көп аттракцион бар. Негізінде осы қызып тұрған уақытта келсем, қызық болатын еді, адам жағын қараңыздар, көрдіңіздер ба? Так, біз соны тамашалап шығайық. Ана жерде пойыздың да рельстері бар. Блин, призовые игры, тигзун грексин. Проверь свой удар, дети. Ну, бля, же завтра гандал, ё-мой, всё, жазда, ещё я кас прат махтан. Киримиде. Орхунышты не изни. Так, біз ана жермен кірдік. Так, қай жермен біз жүрген жоқпыз. Мына жермен жүрдік. Главный жолдар. Халық келеді, қараңыздаршы. Мынандай салқында халық келеді. Ал енді ауа райы қолайлы күнді санай беріңіз. Енді орталық қой қанша дегенмен,
сөзіне әңгіме қылып не керек, ә? Мен де қызықтым. Так, мен ана жерге баруға қорқып отырмын. Неге дейсіздер? Неге дейсіздер ма? Себебі Angry Birds көрдіңіздер ма? Себебі YouTube қазір мен видеомды блокқа тығады. Сен шетел музыкасын пайдаландың деп. Жо-жо-жо, мен мына жолмен жүрдім, так. Мен мына жолмен жүру керекпін. Көрдіңіздер ма? Шатасып отырмын. Бар үлкен, мойындаңыздаршы. Бұл видео лайк аямай, сосын мен соңына дейін көрдім де жазып жіберіңіздерші, а өтініш, маған қызық. Мен күн салқында сүріп жатырмын. Так, бұл жерде призовые ойындар ғой, ананы дәл тигізсең, ананы осылай сыйлықтар береді. Құрметті достар, ескертіп қойым, мен кейбір видеоларда қате кетуім мүмкін, кейбір өтер видеоларда мен басқа шайдым мүмкін, сонда ескертіп қойыншы, мен байқадым өзім кейбір видеоларда мен тым қате қолдырып қойым. Мысалы, кеше бір қайық тұрған, мен оны арал деп жібердім тағындай. Так, бұл жерде парк бітеді, ана жерде болды, мен парктың барлық жерінде жүріп тастадым, шын бәрі жерінде жүріп тастадым. Так, ана музыка, кәдімгі музыкамен құрыл болды. Я, мен айтып кеттім, сол ескертіп қояйын, кейбір жерде қате кетуім мүмкін, соны қатесін жауып тұрып, сен бүйтіп айттың, былай айттың деп, соны нетпей ақ қойыңызды ескертіп қояйын деп отырғанмын. Сол тағында мен қателер кетеді кәдімгі. Сөздермен шатасып кетемін. Так, бұл жерде біз болды. Мына жермен жүрдік. Жоқ, ана жермен жүрдік, мына бері бетіне келдік. Қайық, айнала, қайық, эхоисты. Так, достар, жүріп болдық, бір адамды алмайтын бар. Адамдары да. Так, болдық, достар, біліп жүреміз жазыламыз, лайк басамыз. Бұл видео сізге ұнады деген ойдамын.